Қайырлы күн, жас түлек. Бүгін сіздерге алгебра пәнінен 11 сыныптың қорытынды емтихан есептерін талдайтын боламыз. Бұл қоғамдық гуманитарлық бағыт, жаратылыстану бағыты керек дейтін болсаңыздар, мен төменге сілтемесін қалдырамын, сол жерден қарай аласыздар. Енді жалпы емтихан екі бөлімнен тұрады, А бөлімі және Б бөлімі. А бөлімі сіздерге тест түрінде 15 сұрақ, бір балдан. Б бөлімі күнделікті жазып жүрген БЖБ, ТЖБ есептеріңізге ұқсайды. Енді жалпы биылғы нақты келетін есептер қандай деп сұрайтын болсаңыздар, онда комментарийға ГОС 2023 деп қалдырамыз. Мен тағы бір нұсқасын сіздерге талдап көрсететін боламыз. Енді бір нұсқасы осы каналда тұр, кіріп көрсеңіздер болады. Бірінші есепке қараймыз. Есептеңіз дейді, дәрежелермен жұмыс жасауымыз керек. 4 деп отқандарыңыз ол 2-нің квадраты, 1,5 деп отқандарыңыз ол 2-ден 3-ке тең. Минус 4-тен 5-тің 3,5 дәрежесі. Көбейтілген 0,8 деп отқандарыңыз ол 10-нан 8 қысқарып 2-ке. 5-тен 4 болады, да? 3,5 дәрежесі. Енді байқасаңыздар, мұны екеуінің дәрежелері бірдей болыпты, сондықтан мен келесі түрде жасадым, да? Мұны екеуі қысқарады, 2-нің 3 дәрежесі азайтылған 4-тен 5 көбейтілген 5-тен 4, соның 3,5 дәрежесі. 2-нің 3 дәрежесі деп отқандарыңыз ол 8, 8-ден мұны екеуі көбейтілетін болса қысқарып, бір-бірімен 1-ге тең болады. 1-дің 3,5 дәрежесі. Ол 1-ге тең, 8-ден 1-ді азайтсаңыздар 7-ге тең болады. Д жауабы дұрыс болады екен. Суретте қай функцияның графигі, көрсеткіштік функцияның графигі түсінікті. Енді ажырата алмай жататын болсаңыздар, ең дұрысы қиылысып жатқан нүктелерінің нақты мәндерін көрсетіп, мәндерін қойып тексеріп көрсеңіздер дұрыс болады. X-іміз 0-ге тең болған, Y-іміз 1-ге тең болады екен. Мынау X-тің мәні, мынау Y-тің мәні. Екінші нүктені де алып тексеруді ұмытпаймыз. Тек қана бір нүктені қанағаттандырып, екінші нүктені қанағаттандырмай қалуы мүмкін. X-іміз 2-ге тең болғанда, Y-іміз нешеге тең болады екен? 4-ге тең болады екен. Енді бірінші нені қарастырып көрейік. Орындарына мән қояйық. Y нешеге тең? 1-ге тең дейді. X-іміз 0-ге тең дейді. Яғни 2-нің X дәрежесі, 2-нің 0 дәрежесі. Кез келген санның 0 дәрежесі ол 1-ге тең. Біріншісін қанағаттандырып тұр. Екіншісіне қараймыз. Екінші нүктені тексеріп көреміз. Y-іміз бізде 4-ке тең. 2-нің X дәрежесі, яғни 2-нің 2 дәрежесі. 4 тең болады 4-ке. Мұнан қанағаттандырып, сондықтан жауабы осы вариант болады деп белгілеп қоясыздар. А жауабы болады. Үшінші есепке қараймыз. Есептеңіз дейді. Енді бірінші анықталу болысын қарастырып алайық. Мынау тұрған санның мәні теріс болмау керек. Минус 3x артық минус 5-тен x теріс санға бөлгенде таңба өзгереді. Енді логарифмнің анықтамасын пайдаланамыз. 5 минус 3x-іңіз мына жердегі тұрған сан 2-нің неше дәрежесі болу керек? 3 дәрежесіне тең болу керек. Минус 3x 2-нің 3 дәрежесі 8-ге тең, 8-ден 5 азайтсаңыздар 3-ге тең болады. Сонда x-іміз нешеге тең болады? Минус 1-ге тең болады деп С вариантын белгілейсіздер. Туындысын табыңыз дейді. Енді бұл күрделі функция. Мынау ішіндегі аргументіне туынды алуды көп оқушылар ұмытып кетіп жатады, оны ұмытпаңыздар. Бірінші алдындағы үшін жазып қояйық. 3-тен 1 x-тен туындалатын болсаңыздар, 3-тен 1 болады. Синустан туындалатын болсақ, косинус x бөлінген 3 мына екеуі қысқарып 1-ге тең болады. Сонда В жауабы дұрыс болады екен. Бесінші есепке қараймыз. Ойын сүйегі 2 рет лақтырылды дейді. Бірінші рет лақтырғанда ықтималдығын тауып алайық. Ықтималдық формуласы m бөлінген жалпы саны ойын сүйегінің 6 жағы бар. M сұрап тұрған жағдай, осы жерде жұп сандар 2, 4, 6, яғни 3 сан бар. Сонда бізде бірінші ойын сүйегіндегі ықтималдық 2-ден 1-ге тең. Екіншісі дәл сол сияқты жалпы 6 ал, оның 3 жұп сан түсуі мүмкін 2-ден 1. Көбейту ережесін пайдаланыңыздар. Ықтималдық табу үшін P1 мен P2-ні көбейтіп жібереміз. Сонда сіздерге нешеге тең болады? Бұл 4-тен 1-ге тең болады деп С жауабын белгілейді екенбіз. 6-шы сұраққа қараймыз. Енді мәндерін жатқа білуіміз керек. Қай градустай косинус 2-ден 1-ге тең болады? Кері тригонометрикалық функциялар. Ар косинус 2-ден 1 деп отқандарыңыз ол пи бөлінген нешеде? Так 2-ден 1-де сіздерде 60 градус пи бөлінген 3 азайтылған. Арк тангенс түбірасты 3 бөлінген 3. Ол деп отқандарыңыз пи бөлінген 6. Ортақ бөлімге келтіресіздер 2 пидан. Пиді азайтатын болсаңыздар, пиға тең болады, ортақ бөлім 6. Ол сіздерде Д жауабы
дұрыс болады деген сөз. Жетінші есепке қараймыз. Бірінші f от x тұр сыртында, яғни f от x қайсысы квадрат түрінде беріліп тұр, яғни бізде мынау вариант сәйкес келеді. Ішіндегі функция мынау g от x деп отқандарыңыз, ол сіздерде косинусқа тең болу керек, яғни косинус x g от x-ке тең болып тұр. Онда бізде қай жауап сәйкес келді бұл есепте? А жауабы дұрыс болады екен. Қалғандар сіздерге сәйкес келмейді. Енді 8-ші есепке қараймыз. 8-ші есептерде көбінесе мен формулалар сіздерге бір-ақ күн қалды, формулалар жатқа біледі деп ойлаймын. Формулалардың бәрін жазып отпайын. Шығарып жолын ғана көрсетеміз. Формулаларды еске түсіріңіздер өздеріңіз. Логарифмнің негізгі қасиеті бойынша мына жердегі түбірасында 7 деп отқандарыңыз 7-нің 2-ден 1 дәрежесі. 2-ден 1 логарифмнің алдына кері саны 2 болып алдына түседі. Логарифм 7 негіздегі мына 3-тің өзін жазып қоямыз. Енді логарифмнің қасиеті бойынша мынаның дәрежесі түрінде жазылады. Сонда 7 логарифм 7 негіздегі 3-тің квадрат деп жазсақ бізде қате болмайды. Мынау 7. Мына екеуі логарифмнің қасиеті бойынша біз 3-тің квадрат түрінде жазылған. Сол деп отқандарыңыз 9-ға тең. Жауабы дұрыс болады екен. Бөлшекті қысқартыңыз дейді. Енді мен мынаны келесі түрде жазылайын да. Мынау дегенде не сөз? Мынау А-ның 2-ден 1 дәрежесі деген сөз. А-ның 2-ден 1 дәрежесі. Азайтылған Б-ның 2-ден 1 дәрежесі. Енді осылар шығу үшін мен қалай жазаламын? Мынаны былайынан жазайын да. Так, 4-ден 1-дің квадраты 4-ден 1-дің квадраты. Сонда мына екеуі қысқарады да қайтадан өзі шығып тұр. Ол деген не деген сөз? Оны мен келесі түрде жазаламын. Так, 4-ден 1 дәрежесі деген сөз. Мынау деген сөз квадраты азайтылған А-ның 4-ден 1 дәрежесінің квадраты. Бөлім өзін жазып қояйын. Вот. Енді қараймыз. А квадрат минус, мына жерде Б, да? Б квадрат. Ол сіздерде А минус Б плюс Б. Енді түсінікті деп ойлаймын. А минус Б-ның 4-ден 1 дәрежесі. А плюс А-ның 4-ден 1 дәрежесі плюс Б-ның 4-ден 1 дәрежесі түрінде жазыламыз. Вот бөлімдегі мына екеуі қысқарып кетеді. Мына екеуі қысқарды. Сонда қай жауабы болады екен бізде? А жауабы дұрыс болады дейсіздер. Так, 10-ші есепке қараймыз. Косинусты осы жаққа қалдырамыз. Түбірасты 3 келесі жаққа плюсмен өтеді. Мына бөліп жібересіздер. Енді косинустың формуласы сіздерде қандай? X табу формуласы. Плюс минус r косинус түбірасында 3 бөлінген 2 деп отқандарыңыз ол пи бөлінген 6 қосылған 2 пи-н. Ол сіздерде Б жауабы дұрыс болады деген сөз. Мына функцияның графигіне x нөлевой нүктесі минус 1 нүктесінде жүргізілген жанаманың теңдеуі мынаған тең дейді. Енді біз жанаманың теңдеуінің формуласын жазып қояйық. Бұл көп кездеседі. Енді да осы экзаменде сондықтан мұқият болыңыздар. Жаттап аламыз. Туындысын алып, оған x нөлевой нүктесінің мәнін беріп, x азайтылған x нөлевой деп жазып қояйық. Енді біз мынау x нөлевой нүктесінің орнын берейік та, y жанаманың теңдеуі деп отқандарыңыз. Минус 1 қосылған туынды аласыздар. Мына жерге минус 1-ді әкеп қояйын. X азайтылған минус 1, яғни плюс 1 болып кетеді. Енді бір нәрсеге мұқият боламыз. Мынау берілген функцияның алдындағы коэффициенті, мынау енді бір санға тең. Мынау кез келген бір сан болып, мынаны жақшаны ашқан кезде мынаған көбейтілсе, бір санға тең болады. Сонда екеуі қосылып, мынау минус 2-ге тең болады. Енді мынаның алдындағы мынау көбейтіліп, мынаған. Мынау x-ті беріп тұр. Сонда x-ның алдындағы коэффициент нешеге тең? Ол 1-ге тең. Сонда мынаның мәні 1-ге тең болады деп Д жауабын белгілейсіздер. Мына есепті дұрыстап қараңыздар, мұқият болыңыздар. Түсінікті болса, комментарийға түсінікті деп жазып кетеміз.
Интеграл есептейміз. Бірдің интеграл сіздерде x-ға тең. Бір дәреже қосамыз, соған бөліп жібересіздер. Мәлім береміз. 2-ні қойып шығамыз алдымен. Ньютон Лейбниц бойынша мына екеуі қысқарады да, 2-нің квадраты 4-ке тең болады. Минус, мына жерде минус жақша қалып жазыңыздар, көп оқушылар осы жерден қателеседі. Минус 1-дің квадраты сіздерде 1-ге тең де. 6 азайтылған 2 осы жерде 4-ке тең болады. В жауабы дұрыс болады екен. Дискрет вариациялық қатар кесте түрінде берілген вариациялық қатардың арифметикалық ортасын табыңыз. Арифметикалық орта дегеніміз барлығына бөлесіздер. Яғни мыналардың барлығын қосып, барлығына бөлеміз. Жалпы сан неше екен? 4-еу бар, мына жерде 8 бар, мына жерде 6 бар, мына жерде 2 бар. 1-ден 4-еу бар, 1-ді 4-ке көбейтесіздер, 4-ке тең болады. Қосамыз, 3-тен 8 бар, яғни 3-ті 8-ге көбейтеміз, 24, 5-тен 6 бар екен, көбейтесіздер, 6-дан 2 бар екен, көбейтіп жібереміз бір-біріне. Енді қосып бөліңіздер. Мына жер нешеге тең болады? 28, 12-ге қосаңыздар, 40, 70. Оны бөлеміз. 10, 20-да, ол етқандарыңыз 3,5-нан 5-ке тең. Бұл жауабы дұрыс болады екен. Туындысын табыңыз дейді. EX-дің туындысы өзіне тең. Бірақ мынау дәрежесіндегі функциядан бір туынды алып алдым. Бәріміз бұл күрделі функция. 3-дің туындысы ол өзіне тең болады. Минусын жазып қояйық. Минус 5x-тан туынды алатын болсаңыз, минус 5-ке тең. Вот енді өзінен туынды аламыз, өзі осы жерде минус 5x. Мынау плюс болып кетеді. Енді минус 5x дәрежесі екен. Сонда сіздерде ол С жауабы дұрыс болады деген сөз. Теңдеудің түгін табыңыз дейді. Мұнан мен қасиеті бойынша келесі түрде жазаламын да. Көбейтіліп тұратын болса, қосылып тұратын болса, көбейтін түрде жазаламын. 36. 3. Мынау 1-еу. Сонда 4-еу болады да, 36. 3-тің x дәрежесі 36 4-ке бөлеміз 9. 9 деп отырғандарыңыз 3-тің квадраты. Сонда x-іміз нешеге тең болады екен? 2-ге тең болады деп, е жауабын белгілейсіздер. А бөлімі 15 сұрақ, Б бөлімі сіздердің шығару жолын талап ететін есептер. Бұл жерде формуласын барлығын жазу керексіздер. Балдан айырып қалмау үшін барлық формулаларды сіздерге 5 сағат уақыт беріледі, жетеді деп ойлаймын. Мынау функция берілген, туындысын x минус 1-ге мәнін табыңыздар. Бірінші туындысын тауып алайық. 3-і алдына түсіп кетеді. Функцияны белгілеп қоямын. 3-і алдына кетеді, 1 дәреже азайтып тастайсыздар. 2-сі алдына кетеді, 1 дәреже азайтып тастаймыз. Енді туындысының мәнінің орнына минус 1-ді әкеліп қойыңыз x-ның орнына. 3 көбейтілген минус 1-дің квадраты азайтылған плюс болып кетеді. Енді қазір шестерге түсінікті болу үшін былайынан жазып қояйық. 3 плюс 2, сонда бізде 5-ке тең болған. Жауабы деп ерінбей жазыңыздар. Жауаптарын, мәндерін жазып қойасыздар. Мынау берілген абсцисасы x тең минус 1 нүктесінде жүргізген жанаманың теңдеуі. Жанаманың теңдеуін жаңа бердік. Жанаманың теңдеуі деп отқандарыңыз алдымен минус 1-дегі мәнін қоясыздар. Сосын туындысының орнына әкеліп минус 1-дің мәнін қоямыз. X азайтылған x1 дедік те, x нөлі қойдық. Енді минус 1 ол плюс 1 болып кетеді. Орнына сразу қойып жіберіңіз. Мұнан мәнін қойып алып келіп қояйық. Ол деп отқандарыңыз минус 1-дің 3 дәрежесі ол минус 1-ге тең болады. Сіздер ерінбей жазыңыздар. Каждый шарлық жолын. Минус 1-дің квадраты ол сіздерде 1-ге тең. Ол таңбасынан қателеспеңіздер. Мынау 1-ге әсер ете алмайды. Минусқа. Мынау минус 2-ге тең болады екен. Енді жанаманың теңдеуін жазыңыздар. Мұнаның мәнін тауып алдық. Ол мынаған тең болды. Ал мұнаның мәнін біз тауып қойғанымыз үшін. Ол қайсыған тең болды? 5-ке тең болды. Орындарына әкеліп қойып жібересіздер. Мынау минус 2-ке тең, қосылған, мынаның мәні 5-ке тең, x қосылған 1. Жақшаны ашып жібересіздер. Минус 2 қосылған 5x, қосылған 5. Ол деп отқандарыңыз 5x плюс 3-ке тең. Y тең болады, 5x плюс 3 жанаман теңдеуі деп жауабына жазып қоясыздар. Жаңа айнымалы енгізу әдісін қолданып, мұны берілген теңдеуді квадрат теңдеуге келтіріңіз дейді.
x-тің 4-тен 1 дәрежесін мен не деп алайын? Бір t деп алайын немесе бір a деп алайын да. Екі жағын бірдей квадраттап жіберсеңіздер, мынау түбір астында x-тің өзі қалады, ол сіздерде a квадрат болады. Болды. Орнына алып келіп қоясыздар. Мынаның орнына келіп, мынаны қоямыз. Мынаны келіп, мына жерге қоясыздар. Сонда сіздерде жаңадан бір теңдеу пайда болады. a квадрат плюс 2a минус 3 тең болады 4-ге. Теңдеудің түбірлерін табыңыз. Енді a1 мен a2-ні тауып алуымыз керек. Біз жаңа неңізді тауып алдық. Сіздер дискриминантпен шығарыңыздар, немесе вет. Көбейткен кезде минус 3-ке тең болу керек, қосқан кезде минус 2-ке тең болу керек. Сондықтан минустың басын 3-тің алдына қоямыз. Түбірлерін тауып алдық. енді жаңа айнымалыны келіп орнына қойғанбыз. Соларды орнына келіп қоямыз да. Мынау сіздерде минус 3-ке тең болады дейді. Сосын x-тің 4-тен 1 дәрежесі сіздерде 1-ге тең болады дейді. Мынау шешімі жоқ деп сіздер сөзбен жазыңыздар, шешімі бола алмайды да, нақты сандар жиынында. Мына жерде нешеге тең болады? Так, 1-ге тең болады да. Жауабы деп жазып қоясыздар. Теңсіздікті шешіңіз дейді. Бірінші біз анықтау болғысын тауып алуымыз керек. Мыналар қандай болу керек? 0-ден үлкен болу керек. Теріс сан бола алмайды логарифм. X-іміз 0-ден үлкен болу керек. X минус 1-іміз 0-ден үлкен болу керек. Логарифмнің қасиеттері бойынша ол формуланы сіздер жазып қойыңыздар. Мынау негіздері бірдей болатын болса, негіздері бірдей болып тұр. Сондықтан қосынды түрде болатын болса, біз көбейтінді түрінде жазамыз. Логарифм бір негізге келтіріп, x көбейтілген x минус 1 түрінде жазыласыздар. Логарифмнің қасиеттерін қайталаңыздар көбірек. Енді осы теңсіздіктер шешеміз. Мына екі жағының негіздері бірдей болып тұрған логарифмдер не істейді? Жойылып кетеді. Сонда сіздерде мына жерде 2 екен де, кешіресіздер, мен қате жазып қалдым. 2 екен. X-іміз 0-ден артық болады, X-іміз 1-ден артық болады. Мына жақшаны ашып жіберейін сразу. X квадрат минус X. Мына келесі жақ қойып кететін болсаңыздар, минус 2 болады. Кіші немесе тек 0-ден. Бірінші, екінші түсінікті, үшіншісін тең болады 0-ге деп алып, x1 мен x2-ні табамыз. Сіздер ерінбей жазыңыздар. Көбейткен кезде минус 2-ге тең болу керек. Қосқан кезде плюс 1-ге тең болу. Онда мен кішісінің алдына таңбасын қоямын. Осылардың барлығын сан өсіне белгілейміз. Қиылысқан боласыздар да. Біріншісі, екіншісі, үшіншісі. 0-ден үлкен болу керек. 1-ден үлкен болу керек. Және де минус 1 боялады. 2 боялады. Бізде тік жақша болып артық немесе теңдеу таңбасы плюс, минус, плюс. Бізге керегі минус жағы, кіші деп тұр. Сондықтан минус жағын аласыздар. Енді екеуінің де қиылысқан жерін жауап ретінде аламыз. Екеуінің қиылысқан жері қандай? 1 мен 2-нің арасы тік жақша. Жауабы x тиісті болады. 1 мен 2-нің арасы деп жазып қоясыздар. Ықтималдықтың үлестірімі берілген. P-ның мәні табыңыз дейді. Енді мынау P-ның мәні бізде қосқан кезде, барлығын қосқан кезде 1-ге тең болу керек. 3-тен 1 қосылған 4-тен 1 қосылған 5-тен 1 қосылған мынау P тең болу керек 1-ге. Ортақ бөлімге келтіреміз. 12, 12, 60-та 5-пен. Мына жерге нешеден береміз? 20. Мынау жерге 15-тен. Мынау жерге нешеден бересіздер? 12-тен. 60-тан 35, 47 қосылған P тең болады 1-ге. Сонда P-ның мәнін табатын болсаңыздар 1-ден 60-тан 47-ні азайтамыз. Сонда сіздерде ортақ бөлім 13 азайтсаңыздар 60-тан 60-тан 13 болады. Мынау 60-тан 13-ке тең болады екен. Кездейсоқ шаманың математикалық күтімін табыңыз дейді. Математикалық күтім деп отқанымыз не еді? Мыналарды сәйкес көбейтіп шығатымыз. Қосатымыз да, сосын 3-ті 3-тен 1-ге көбейтеміз. Қосамыз 4-ті 4-тен 1-ге көбейтесіздер. Қосамыз 5-ті 5-тен 1-ге көбейтеміз. Қосамыз 6-ны көбейтесіздер 60-тан 13-ке. Осының мәнін тауып аламыз. 1-ге тең, мынау 1-ге тең, мынау 1-ге тең. Үшеуін қоссаңыздар 3 қосылған мына екеуі. 1,3 па мынау? 13-ті 10-ға бөлсеңіздер сонда 4,3-ке тең болады екен.
математикалық күтімін тауып алдық. Енді мынау шаманың дисперсиясын табыңыз дейді. Мен мына жерге жаза берейін да. Дисперсияның формуласы қандай еді сіздерде? Астына жазып қойыңызшы. Дисперсияның формуласы x-ті квадраттап математикалық күтімін табасыздар. Оған азайтамыз. Мынау математикалық күтімнің квадратын азайтып жібересіздер. Мен бірінші тауып алайын. X-тің квадратын. Ол деп отқандарыңыз мыналарды квадраттап қосып шығасыздар. Мына жерге жаза берейін де. Сіздер астына жазу керексіздер. 3-ті квадраттаймын. 9x-ті квадраттаймын. Оны көбейтемін 3-тен 1-ге. Қосамын. 4-ті квадраттаймын. X-ті квадраттаймын. 16. Оны көбейтеміз 4-тен 1-ге. Қосамыз. 5-ті квадраттайсыздар. Ол 25. Оны нешеге көбейтеміз? 5-тен 1-ге көбейтесіздер. Қосамыз. 6-ны квадраттаймыз. 36. Оны көбейтеміз 60-тан 13-ге. Осының мәнін табуымыз керек. Енді есептейсіздер. 12 қысқарып 3-ке тең, қосамыз 4-ке тең, қосамыз 5-ке тең қысқартсаңыздар, 12 қысқарса нешеге тең болады? 12-ке қысқартсаңыздар, мына жерде 3, мына жерде 5. Сонда 39 бөлінген неше болады? 5 бола ма? 9, 12 қосылған, мынау 7,5-тен 4 деген сөз. Ол 7,8, 19,8 болады. Тауып алдық мәндерін. Мынау 19,8-ге тең. Енді орындарына қоясыздар. Мынаның мәні 19,8. Енді барлығы шығарып жолын ерінбей астына жазыңыздар. Азайтамыз. mx квадрат деген сөз мынаны квадраттайсыз деген сөз. 4,3-ті квадраттап жүреміз. Енді осының мәнін тауып комментарийға жазып қойыңыздар. Бұл нешінші есеп? 19 есептің жауабы деп есептеп жазып қоясыздар. Теңдеу шешіңіз дейді. Синус 2х, ол сіздерде формуласын жазып қойыңыздар. Қандай формула пайдаланып жатырмыз жазамыз. Синус 2х-тің формуласы қандай еді? 2, енді мына жерге жазып қоюларыңыз керек негізі. Синус 2х, біз осы формуланы пайдаланамыз деп. 2 синус х көбейтілген косинус х. Осыны әкеп мына жерге қоямыз. 2 синус х көбейтілген косинус х азайтылған 3 синус х тең болады 0-ге. Екеуінде де синус бар. Жақшаның сыртына шығарып жүрсін болады. Синус х. Мына жерде не қалды? 2 косинус х қана қалды. Азайтылған 3 қана тең болады 0-ге. Жеке-жеке 0-ге теңестіреміз. 2 косинус х азайтылған 3 тең болады 0-ге. Мына жерде қандай болады? 0-ге тең болған кезде p-ға тең болады. n тиісті z болады. 2 косинус х тең болады 3-ге. Косинус х-ымыз 3 бөлінген 2-ге тең болады. Мынау сіздерде шешімі болмайды. Өйткені косинус минус 1 мен 1-дің арасында ғана шешімі жоқ деп жазып қойасыздар. Сонда жауабына тек қана p-ның мәнін ғана жазады екенбіз. Жауабы х тең болады p-ға деп жазып қойасыздар. 21-ші есепке қараймыз. Мына функция берілген. Алдымен кризистік нүктелерді табу үшін алдымен туындысын тауып аламыз. Х-тің туындысы сіздерде 1-ге тең. 1 бөлінген х-тікі 1 бөлінген х квадрат алдындағы 4-мен көбейтіледі. Минусы бар алдында. Формуласын ерінбей жазып қойыңыздар. Енді осыны 0-ге теңестіруіміз керек. 1 азайтылған 4 бөлінген х квадрат тең болу керек 0-ге. Мынаны мен келесі жаққа өткізейін. 4 бөлінген х квадрат. Пропорция бойынша сіздерде қандай болады? Х квадрат тең болады 4-ге, х-ымыз нешеге тең болады? Плюс минус 2-ге тең болады. Жауабы х 1 тең 2-ге. Енді ерінбей жазыңыздар. Жауабы кризистік нүктелер х 1 тең 2-ге, х 2 тең болады минус 2-ге деп жазасыздар. Функцияның кему аралықтарын табыңыз. Туындысын тауып, оны кіші немесе тең 0 деп шешсеңіздер, осы жерде туындысы болады. 1 азайтылған туындысы бізде қандай болады? Кему аралықтарын табу үшін мынадан туындауымыз керек. Оны кіші немесе біз туындысын алып қойдық. 1 азайтылған 4 бөлінген х квадрат. Осын кіші немесе тең 0 деп шешуіміз керек. Сонда сіздерде қандай болады? Ортақ бөлімге келтіреміз. Х квадрат азайтылған 4 болады.
кіші немесе тең. Жеке нөлге теңестіресіздер. X квадрат минус 4 тең болады нөлге, x-іміз нешеге тең болады? Плюс минус 2-ге тең болады. Мына жерде қандай болады? X квадратымыз тең емес нөлге. Осыларды интервалдар әдісінде белгілейсіздер. Мына жерде не болады? Минус 2, 0 боялмайды. Тең емес болу керек. 2 таңбасы плюс. Мына жерде x-іміз тең болады нөлге. Таңба 2 рет қайталанады. Жұп дәрежелі болғанда таңба 2 рет қайталанады. Минус онда 2 рет қайталанады. Плюс. Енді мынау функциямыз плюс жағдайда өседі. Сосын кемиді, қайтадан өседі екен. Сонда кему аралықтары деп жазасыздар. Кему аралықтары. Мен қысқартып жаза салайын да. Минус 2-ден 0-ге дейін. Бірігеді 0-ден 2-ге дейін тік жақша. Өсу аралықтары жазса, минус x-ден минус 2-ге дейін, 2-ден плюс x-ге дейін деп жазып қоясыздар. 22-ші есепке қараймыз. Функцияның анықталу образын табыңыз дейді. Мына түбірдің астындағы сан не болу керек? 0-ден үлкен болу керек. Яғни теріс сан болмау керек. Артық немесе тең дейсіздер. 2 синус 3x минус 1. Бір келесі жаққа өтсесіздерде 1 болады. Синус 3x артық немесе тең 2-ден 1-ден. Мынаны шеңбер салып, нетсеңіздер де болады. Не болмаса өздеріңіз білетін формулаға қоя салыңыздар. Мына жерде қандай? Арк косинус 2-ден 1 қосылған 2 пи. Мына жерде бізде пи азайтылған болады. Арк косинус 2-ден 1. Бізге табу керек аралық мынау аралық. Мынау үлкен аралық. Үстіңгі жағы. Сонда бізде 3x тиісті болады. Жақшасы бізде тік жақша болады. Арк косинус 2-ден 1. 2-ден 1 деп отқандарыңыз. Ол пи бөлінген 6-ға тең қосылған 2 пи. Пи азайтылған пи бөлінген 6 қосылған 2 пи. Кішісінен үлкеніне қарай жазатымыз. X тиісті болады. Енді екі жағында бірдей 3-ке бөліп жібересіздер. Сонда пи бөлінген 18 қосылған 2 пи-ен бөлінген 3. Екеуін ортақ бөлімге келтірсеңіздер. 6 пи-дан пиді азайтсаңыздар 5 пи болады. 5 пи бөлінген 6, 3-ке бөліп жібереміз 18 қосылған 2 пи-ен бөлінген 3. Жауабын осы түрінде жазып қойылғаныңыз керек. f және g функциялары x артық 0-де анықталған. Бірінші бізде f(x) болу керек сыртында. Сосын g(x) ішінде жату керек. Қарастырамыз енді мынау есепті. Функциямыз қандай болды? Бізде f(x) сыртында жатыр. 2-ның 3x-ның орнына не жазамыз? X-ның орнында бізде не тұр? X-ның орнында мынау логарифм жатыр. Логарифм 2 негіздегі x. X-ның орнында. Мына жерде қосылған 1. Енді логарифм формуланы мен сіздерге жазбай қояйын. Мынау f(x) сыртында болу керек, g(x) соның ішінде жатыр. Күрделі функция. Осы түрінде жазыламыз. Енді логарифмнің қасиеті бойынша мынаның дәрежесі түрінде жазылады. Сонда сіздерде қандай болады? 2 логарифм 2 негізді x-тің несі? 3 дәрежесі. Қосылған 1. Логарифмнің қасиеті бойынша мына екеуі x-тің кубы қосылған 1 түрінде жазыламыз. f(x) функциясының кері функциясын жазыңыз. Кері функцияны жазу үшін алдымен мен f(x) функциясының өзін жазып алайын. f(x) функцияларыңыз сіздерде. Енді y деп жаза берейін де мен. Қазір сіздерге түсініктірек болу үшін. 2, 3x плюс 1. Кері функцияны табу үшін y пен x-тің орнына екеуін бір-бірімен алмастырып жазып аламыз алдымен.
y-тің орнына x-ті жазамыз, x-тің орнына y-ті жазамыз. Қосылған 1. Енді осыдан біз y-ті тауып шығуымыз керек. Мұнаны келесі жаққа өткіземіз. x минус 1, 2, 3, y. Y дегеніміз 2-нің 3 дәрежесі дейді. Y деп отқандарымыз 2-нің 3 дәрежесі. Яғни 3y тең болады. Біз орындарын алып келіп қойдық. Мынау тең болды. Логарифмнің қасиетін пайдаланамыз да. Логарифм 2-нің 3y дәрежесі x минус 1-ге тең. Болды, осыдан y тауып шығатын болсаңыздар, логарифм 2 негіздегі x минус 1 бөлінген 3. Оны осыны қалдырасыздар. Біз логарифмнің қасиетін пайдаландық, анықтаманы пайдаландық. Логарифм a негіздегі b деп отқандарыңыз с-ға тең болса, a с-ның дәрежесі b-ға тең деп осы қасиетті біз пайдаланып жатырмыз. f от x функциясы артық 0-ден f от x функция деп отқандарыңыз мынау болатын. Осыны 9-дан артық деп шешіңіздер дейді. Мына жерде 3x-те дұрыс. Мынау 8-дің x дәрежесі артық 9-дан 1-ді азайтсаңыздар 8. Сонда x-іміз артық болу керек 1-ден. Ол деп отқандарыңыз 1-ден жауабына жазып қоясыздар. X тиісті болады 1-ден плюс x-ке дейін. Суретте берілген функция шектелген фигурасы көрсетілген. Осы OX өсімен айналдырғанда пайда болған дененің көлемін табыңыз дейді. Енді көлемін табу үшін формуласын беріп қойған дайын. А мен Б деп отқандарыңыз мына жерлер 0 мен қиылысқан жерлер 1-дің аралық. Пи сыртында жатады екен. Мынау функцияны біз квадраттауымыз керек. X квадраттап dx. Алдымен не істейміз? Біз квадраттық функцияны ашып алайық та. 1 азайтылған 2ab, яғни a квадрат 2ab болатын болса 2x. Қысқаша көбейту формуласымен ашамыз. Плюс x квадрат dx. Енді интегралды сыртына пиді шығарып жүрсеңіздер болады, не болмаса былайынан жазып қой. Енді осыдан біз интеграл аламыз. Сонда сіздердің функцияларыңыз қандай болады? 1-ден интеграл алсаңдар x, 1 дәреже қосасыздар, оны 2-ке бөліп жібереміз. Қосылған 1 дәреже қосамыз, оны 3-ке бөліп жібересіздер. 0 мен 1-дің аралығында Ньютон-Лейбниц формулаларын барлығын жазыңыздар. 1-ді әкеп қоямыз, 1 қосылған 2 мен 2 қысқарып кетеді, 1-дің квадраты 1-ге тең болады. 1-ді әкеп қойсаңыздар 3-тен 1-ге тең де. Енді біз осыдан біз азайтуымыз керек. Мына жерде бізді қиылысу нүктесі 1-ге тең. Жақсы. Азайтамыз. Мына жерде минус екен, кешіресіздер. Мына жерде минус. Қай жерден біз қателестік па? Мына жерде бір жерден қателескен сияқтымыз. Қараңыз. Кешіресіздер. X-тің квадраты болмайды. Мына жерде X-тің 4 дәрежесі болады ғой. B квадрат. Мына жерде сонда X-тің 4 дәрежесі болса, мына жерде 5 дәреже болады, 1 дәреже қосылады, оны 5-ке бөлесіздер. Кешіресіздер. Қате кетіп отырмыз. 2. Дұрыс жасап отырмыз. Біз функцияны дұрыс жаздық, соны қарайықшы.
Вот, қателескен функцияны қате жазып қойыпсыз. Мына жерде x-ның квадрат екен ғой, бәсе неге шатасып жатырмыз дейміз. Мысалда 2x квадрат болады. Мына жерде x-тің қателестік. Кешіресіздер, мына жерде біз қате жазып жатырмыз функцияны. 2x-тің кубы бөлінген 3 болады. Сонда бізде мәндері қате болады. 1 азайтылған 1-ді қоятын болсаңыздар, 3-тен 2 көбейтілетін болса, қосылған 5-тен 1, азайтылған 0-ді қойып шығасыздар. Енді бәрібір 0 шығады, бірақ орнына қойған көрсетіп қоюымыз керек. Ортақ бөлімге келтіреміз. Мына сыртында пи бар да, көбейтілген пи бар. Барлығына пи көбейтіледі. Пи ортақ бөлімге келтіреміз. Мына жерде неше? 15. Мына жерге 5-тен бересіздер. Мынаның топтауышы 3 болады. 15-тен 10-ды азайтамыз. Мынаның жауабын жазып қойыңыздар. Бұл жауабы почти шығып жатыр. Жауабы 20 нешінші есеп бұл? 24-ші есептің жауабы деп жазып қойасыздар. Квадрат бірлік болады. Түбірі де, несі өлшем бірлігі. Жақсы, есеп түсінікті болатын болса, есептер түсінікті деп комментарийға қалдырамыз, кері байланыс береміз. Сосын 2023-тің есептері керек болатын болса, ГОС 2023 деп комментарийға жазуды ұмытпаңыздар. Жақсы, сіздерге емтиханда сәттілік. Сау болыңыздар.